Дәулет, студияда сізді көруге қуаныштымыз. 2019 жылда жастар жылы деп белгілеп алдық. Енді жастардың қуанышында шек жоқ деп ойлаймын. Жалпы қатардағы қазақстандық ретінде ойыңызды білгіміз келеді. Жастар жылы бізге, жастарға не береді? Біріншіден, елбасы Нұр Отан партиясының төрағасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың 2019-ды жастар жылы деп жариялауының да өте үлкен себептері бар деп ойлаймын. Ең бірінші себеп 2050 жылғы Қазақстанды құрушы және онда өмір сүру тарихи мүмкіндігі мына бізге, қазіргі жастарға беріліп отыр. Сондықтан да жастарға осындай жастар жылы деп айтуы, бұл берілуі жастар жылы деп жарияланып және жастардың мүмкіндіктерінің ашылуы бұл жастар үшін тарихи мүмкіндік. Енді жастар жалпы сіздерге жұмыс көбейді деп айтуға болады ғой. Мысалы, жас көшбасшылардың осы ретте қандай жоспарлары бар келесі жылға дейін? Бұл біз осы республикалық жастар ұйымдарының көшбасшылары, Қазақстан жастарының конгресі, Жасыл ел, Жас ұлан, болашақ қауымдастығы секілді өте үлкен жастар белді әрі республикалық жастар ұйымдары бұл 2019 жыл жастар жылы туралы жарияланып өте үлкен қуанышпен қабылдадық. Және қазіргі таңда бізде осы жастар тарапынан 2019 жылға арналған республикалық жастар іс-шараларының күнтізбесі дайындалып жатыр. Ол жерде тек қана кәдімгі айғай-шумен өтетін жаңағы футболка кепкі көтеретін іс-шаралар ғана емес. Ол жерде заңға, осы жастар саясаты туралы заңға енгізілетін өзгерістер, не болмаса жастарға жасалынатын жаңадан жеңілдіктер, не болмаса жастардың білім, ғылым саласындағы жаңа атқарылатын жаңа жобалары секілді сондай ірі жобаларды күтіп жатырмыз. Онымен қатар біз айта кетейік, осы күні кеше ғана қосылған Жас Отан жастар қанатының сайтында сұрақтар және ұсыныстар деген бөлім бар. Сол жерде еліміздің әрбір азаматы, жас азаматтары жаңағы елдің болашағына бейқарам қаламайтын жастар өздерінің ұсыныстарын айтса болады. Біз ұсынысты негізінен 3 бағытта қабылдайтын боламыз. Ол цифрлы Қазақстан, рухани жаңғыру және әлеуметтік бағыттар бойынша. Олар 2019 жылы қандай бастамалардың басталғанын көргісі келетін әрбір жас бізге сол жерге ұсынысын жасай алады. Біз ол ұсынысын жетектеп, тиісті мемлекеттік органдарға ұсынысқа енгізетін боламыз. Жастар қаншалықты белсенді? Енді белгілі ғой, кез келген мемлекетте жалпы қазіргі таңда осы жалпы әлемде кез келген дамығысы келетін мемлекет және дамып жатқан мемлекеттер ең бірінші ілімге, ғылымға және осы жастарын дамытуға көңіл бөледі. Бұл негізгі сол мемлекеттердің даму стратегиясының басты қадамдары деп айтсақ та болады. Сондықтан да біздің тараптан да енді мемлекетіміздің жалпы тұрғындарының 25%-ын жастарға айтмаудан біздің жастар үнемі белсенді. Біздің 100 жаңа есім жобасында қарасаңыздар, көбісі жүрген жастар, кешегі болып жатқан жаңағы спорттықта, оқудан да, білімден де, жарыстардан да шығарып жатқан жастар. Сондықтан да біздің жастар үнемі белсенді. Қазірдің өзінде ұмытпасам бізге 100-ден астам ұсыныстар келіп түсті және біз көптеген жаңағы партиялық жобаларды іске асырып жатырмыз ғой. English for жастар, ауылдық жерлерді ағылшын тіліне үйрету, не болмаса кітапханалардың жұмыстарын жаңғырту бойынша білім орталығы, отан-ана секілді көптеген жобалардың аясында да жастар өз белсенділіктерін танытып, өздерінің тұрып жатқан қалаларынан ауылдық жерлерге де тегін ағылшын тілін үйретуге 2 айға барамыз деп жатқанда жастарымыз бар және барып жатқан жастарымыз бар. Сондықтан да біздің жастарды басқа мемлекеттермен, тамада болсын, әлемдік мемлекеттермен салыстырып та бір айтыламыз, біздің жастар өте белсенді. Енді хабардың басында жаңа есіме түсіп отыр сұрағым, сіз бен біз деп өзімді енді жастардың қатарына байқамай жатқыздым ба деп ойлаймын. Өйткені сіз енді жастардың қатарында болғанмен мен өзім жастардың қатарында емес сияқты. Міне өйткені 29-ға дейін емес пе жас? Бізде негізі қазіргі осы Қазақстан Республикасының жастар саясаты туралы заңы бойынша 14 пен 29 арасындағы азаматтар жастар болып саналады. Бірақ бұлай қазір әлемдік тәжірибеге сүйеніп қарасақ, Біріккен ұлттар ұйымының өзінде жастар ұлттардың пайымдауынша жастар деп 44 жасқа дейінгі азаматтарды айтады. Өйткені ол бұрынғы жаңағы өмір сүру ұзақтығы 58 жасқа дейін болғанда, 65 жасқа дейін болғанда 29-30 деген мүмкін болған шығар. Қазіргі таңда бізде әлемдегі, біздің Қазақстанның өзінде 72 жас өмір сүру ұзақтығы болып отыр. Сондықтан да біз қазір тиісті мемлекеттік органдарға да осыған дейін ұсыныс енгізген болатынбыз. Осы жастар жылын пайдалана отырып
келесі жылы да осындай ұсыныстар енгізбекшіміз. Жастардың яғни сандық межелік деңгейін 35-ке дейін ұзартуды, 35 жасқа дейін ұзартуды. Бұл жоспар болашақта. Бұл болашақтағы жоспарымыз. Және егер ол болмаса, біз жас отбасылардың ең болмаса жаңағы жасының ұзақтығын 35-ке дейін енгізу. Өйткені біз статистикалық мәліметтер қарап отырсақ, қазір ер адамдар үшін отбасын құру 28 жасты құрап отыр орташа, қыздар үшін 26-ны құрап отыр. Демек, олар үйлене салып жас отбасыға айналмай 2 жылдың ішінде жастар категориясына шығып кетіп жатады. Сондықтан да біз осындай негіздемеде алдағы уақытта осындай ұсыныстарды да енгізсек деген ойымыз бар. Сонымен енді 14 пен 29-ның арасы дедіңіз ғой, қанша жастарымыз бар екен, санына тоқталып өтіп оlayım. Бізде қазіргі таңда 4 миллионнан астам, 4 миллион 100 деп те айтсақ болады, осы соңғы статистикалық мәліметтер бойынша елімізде жастар бар. Енді ондалардың саны болашақта артуы мүмкін, иә? Қазіргі таңда бізден енді бәрімізге белгілі қиын қыстау кезеңдер болып жатты. Сондықтан да қазір бізде 14 пен 18 жас арасындағы негізі жастардың саны аз. Бірақ 2000 жылдан бастап өздеріңіз білесіздер, бізде жаңағы бала туу көрсеткіші көбейді. Қазақстан үшін жаңағы бозторғай, қой үстінде бозторғай жұмыртқалаған заманның басталу уақытынан бастап бізде көбейіп келе жатыр. Мысалы қарасаңыз, биыл мектеп бітіріп жатқан мектеп түлектерінің саны, ұмытпасам, 150 мыңның шамасында, ал мектепке барған оқушылардың саны 350 мың. Сондықтан да бізде өсіп келе жатқанымызды да былай жастардың да көбейетінін айтып өтсек болады. Сондықтан да елбасының осы 2019 жылды жастар жылы деп жариялауының да көп себептерінің бірі осы деп ойлаймын. Дәулет, өкінішке орай уақытымыз аяқталған екен. Енді сізге осы студиямызға келіп ойыңызбен бөліскеніңізге алғысымызды айтамыз. Істеріңізге сәттілік тілейік. Рахмет. Рахмет. Құрметті көрермен, естеріңізге саламыз. Дәулет Кәрібек, Нұр Отан партиясы Жас отан жастар қанатының атқарушы хатшысы студиямызға келіп, ұжымды ойымен бөлісті.